Сәлем баршаға, бұл Жайдарма News. Ендеше кетіп па? Бүгін Жайдарман ғана емес, жалпы КВН-нің абсолютті чемпионы. Жайдарман үшін бәріне дайын. Жайдарман, сен үшін. Отыма, вперед! 2008 жылғы Жайдарман жоғары лига ойындарының чемпионы болған Еркебұлан Мырзабектің туған күні. Ойнаған лигасының барлығын жеңген Еркебұлан ағамызды жайдарманшылар атынан құттықтаймыз. Әр нәрсенің өз орны бар. Масликовта чемпион болам десең, Жайдарманда чемпион болып ал. Бүгін тағы бір танымал жайдарманша, көптеген жобалардың авторы, Жасынар Жайдарман тобының мүшесі Дархан Кариповтың де туған күні. Тағы да туған күн. Жайдарман қазысы болған теле жүргізуші Динара Сәтжанның да бүгін туған күні. Құттықтаймыз. Динара ханымға гүл берсек болмай ма? Сәлем, Динара. Қылмыстық кодекстің махаббат заңына сәйкес сіз менің жүрегімді жаулап алғаныңыз үшін менің жүрегіме мәңгілікке қамауға алмассыз. Динара, мына шоқ гүлдері сізге. Иә, тағы да туған күн. Жайдарман түлегі, қазіргі таңда Ақтөбе қаласы әкімінің кеңесшісі Әлібек Байнешевтің де бүгін туған күні екен. Айтпақшы, ол кісі Жайдарманда қандай команда ойнағанын білетін көрермендер бар ма? Білсеңіз, комментарийге жазып кетіңіз. Барлық туған күн иелерін туған күндерімен құттықтаймыз. Енді ол кісілер тойлауды бастаған шығар. Ничего страшного, қазір бастаймыз. Қазақстан КВН одағының атқарушы директоры Рүстем Елжанов қызды болды. Арманда, қиялда болған шығарсың. Ей, 2-3 минут қалды туған күн иесі өзіңді. Рүстем Елжанов ағамызды осы қуанышымен барлық жайдарманшылар атынан құттықтап, кішкентайдың бауы берік болсын дейміз. Жайдарман чемпиондары Байдың балалары командасының көрші атты жаңа сериалының екінші бөлімі YouTube желісінде жарыққа шықты. Сабырлы бол, жандаш. Сабырлы мұсылманның айнасы дейді, Олежан. Иван, саған қатысы жоқ. Ей, қарасай, еркек үйдің егесі. Егесі болып жүрсіндеші, әйел оның шегесі де дейді. Еркек үйдің пірі, әйел үйдің гүлі. Күл дейді жайнап, исін шығарып, жаныңда жүрсе жақсы емес пе? Қолтыққа жағатын себеп. Айеша, айер әпәрні сені. Қойын, приколлар, тұқынай приколлар. Бір күнде 100 мыңнан аса қаралым жинаған екінші бөлімді құрметті көрермен сізде көріп шығыңыз. Бүгінгі Жайдарман News-қа келген жаңалықтар легі осындай болды. Арнаға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыз. Сіздермен бірге болған Бақытжан Әнуарбекұлы. Кездескенше.